саламатсыздар ма құрметті студенттер, бүгінгі әлеуметтану және саясаттану білім моделіне байланысты тақырыбымыз қоғамның әлеуметтік құрылымы және стратификациясы. Мен оқытушы Мұхитов орынбасар Мақсатұлы. Бүгінгі дәрістің жоспары: бірінші сұрақ — қоғам ұғымы және оның жіктелуі; екінші сұрақ — қоғамның типологиясы мен әлеуметтік құрылымы; үшінші сұрақ — әлеуметтік өзгерістер; төртінші сұрақ — әлеуметтік теңсіздік; бесінші сұрақ — әлеуметтік стратификация. Осы бес сұрақ төңірегінде қарастыратын боламыз. Бірінші, қоғам ұғымы және оның жіктелуі. Қоғам ұғымы — бұл әлеуметтік ағымдардағы негізгі мәселе. Ол көп қырлы құбылыс, елдің әлеуметтік құрылысын сипаттайтын ұғым. Оның құрамдас элементтері: адам, әлеуметтік байланыстар мен қатынастар, әлеуметтік институттар мен ұйымдар, әлеуметтік топтар мен қауымдастықтар, әлеуметтік нормалар мен әдет ғұрыптар тағы басқа құрайды. Қоғамдық өмірдің негізгі сфералары экономикалық, әлеуметтік, саяси және рухани болып табылады. Қоғамдық өмірдің әлеуметтік сферасының сипаты. Қоғам деген ұғым әлеуметтану ғылымының басты категориясы болып табылады. Күнделікті өмірде бұл ұғым кең түрде және әртүрлі мағынада қолданылады. Мәселен, бірінші — таңдаулы адамдардың қоғамы; екінші — театр өнерін сүйушілер қоғамы; үшінші — Ресей немесе Қазақстан қоғамы; төрт — адамзат қоғамы, тағы басқа мағынада қолданулары бар. Әлеуметтану ғылымында осы аталғандардың ішінде үшінші топтағы қоғам ұғымын зерттейді, яғни Ресей немесе Қазақстан қоғамы. Көп уақытқа дейін мемлекет пен қоғам ұғымдарының мазмұны және терминологиялық жағынан айырып көрсету болмады. Бұл ұғымдардың мазмұнын айыруда алғаш қадам жасаған бұл итальяндық ғалым 16 ғасырда өмір сүрген Николо Макиавелли болды. Ол мемлекет ұғымын қоғам ұғымынан айырып қарау үшін стато деген арнайы термин енгізеді. Аталған ұғымдардың айырмашылығын немістің ұлы философы Гегель теориялық жағынан негіздеп дәлелдеді. Мемлекет, қоғам, ел деген ұғымдардың синоним ретінде түсіну әлі де кездеседі. Егер біз оларды жеке тоқталсақ, қоғам бір бірімен өзара байланыста, қарым қатынаста болатын адамдардың үлкен қауымдастығы. Мемлекет — сол қоғамды басқаратын билік органы. Ел — әлгі аталған қоғам қалыптасып мекендейтін белгілі бір территорияны айтамыз. Ғылыми әдебиеттерде қоғамның мәнін түсіндіруге бағытталған анықтамалардың саны 150-ден астам. Әрине, олардың бәрі бірдей қоғам деген ұғымның мәнін мен мазмұнын толық аша алмағанымен, бұл анықтамаларда ортақ сипаты белгілері бар. Мәселен, әлеуметтанудың негізгі қалаушы француз ғалымы Огюст Конт қоғамды белгілі бір қызмет атқаратын ынтымақтас пен қоғамдық еңбек бөлінісіне негізделген жүйе деп тұжырымдай келе, қоғамның негізін отбасы, топтар мен мемлекеттер құрайды деп анықтама береді. Француз әлеуметтанушысы Эмиль Дюркейм қоғамда коллективті санаға негізделген жеке индивидтерге қарағанда жоғары бастапқылық сипаты бар рухани нақтылық деп түсіндіреді. Яғни, қоғамның тұтастығының негізі коллективтік, жалпыға тән сана деген тұжырымдайды. Көрнекті неміс ғалымы Макс Вебер қоғам адамдардың бір біріне ықпал әсер етуінен туындайтын әлеуметтік байланыстардың жиынтығы деген. Американдық саяси әлеуметтанушы болса Талкот Парсонстың пікірінше, қоғам адамдар арасындағы қарым қатынастардың жүйесі, ал ол қарым қатынастардың негізі ережелер, нормалар мен құндылықтар болып табылады деген. Карл Маркс қоғамда адамдарды бірлесіп қызмет етудің нәтижесінде пайда болып тарихи дамып отыратын қатынастардың жиынтығы ретінде түсіндіреді. Яғни, бұл анықтамалардың барлығына тән ортақ сипаты белгілі қоғамды өзара тығыз байланыста болатын элементтердің тұтас жүйесі ретінде қарастыру тән. Бұл қоғам өміріне жүйелік тұрғыдан қарау деп аталады. Қоғамның типологиясын алып қарайтын болсақ, бұл марксистік дәстүр бойынша қоғам типтері өндіріс амалдары бойынша анықталады. Осыған сәйкес, қоғамның феодалдық, капиталистік, социалистік және коммунистік типтері болады. Енді Ленинский қоғам тіршілік ету амалдарын сипатына қарай классификациялады. Бірінші — аңшылық және жинап терушілікпен айналысатын қоғам,
Яғни алғашқы қауымдық құрылыс кезіндегі бау-бақшалық қоғам, яғни ең алғашқы таяу шығыста пайда болып, соңынан қырай Қытай мен Европаға тараған. Таяу шығысты отқанымыз Шумер, Аккад, Вавилон, сол кездегі мемлекеттер. Аграрлық қоғам ең алғашқы ежелгі Египетте пайда болды, Ніл өзенінің бойында. Өндірістік қоғам 18-ші ғасырда Ұлыбританияда басталған индустриализацияның ықпалымен пайда болды. Яғни бу аппаратының пайда болуы, тігін аппараттарының пайда болуы деген секілді. Қоғамның жіктелуі бұл адамзат қоғамның пайда болуы дамуда ұзақ күрделі процесс. Ғалымдардың пікірінше алғашқы қоғамдар 50-40 мың жылдар бұрын пайда болған. Алғашқы қауымдар адамдардың қандық туысқандық белгілері бойынша бірігулердің негізінде пайда болған. Бұл құрылым жағынан бір тектес, яғни адамдардың арасында әлі тапқа бөліну бола қоймаған қоғам болды. Бұл алғашқы қауымдық қарапайымдылық қоғам болды. Адамдар мал шаруашылығымен егіншілікке, одан көшпелілік пен отырықшылыққа жетті. Нәтижесінде қоғамда артық өнімдер пайда болды, қоғам мүшелерінің ішінде мүлік теңсіздігі пайда болды. Ғылыми әдебиеттерде қоғамды жіктеудің түрлі өлшемдері кездеседі. Мысалға, жазбаға дейінгі және жазбасы бар қоғам, демократиялық даму дәрежесіне қарай ашық және жабық қоғам, діни ұстанымдардың түрлеріне байланысты исламдық, православиялық, католиктік тағы басқа қоғамдар деп бөледі. Ал біз марксизм қоғамдамының 5 тарихи сатыға бөлгенін қарастырамыз. Алғашқы қауымдық қоғам, құл иеленушілік қоғам, феодалдық қоғам, капиталистік қоғам және коммунистік қоғам деп. Ғалымдар капитализмнің өзінің бастапқы капитализм, бюрократиялық капитализм, олигархиялық капитализм, демократиялық капитализм деп жіктейді. 20-шы ғасырдың ортасында американ ғалымдары Белл, Растау, француз ғалы Арон ұсынған қоғам дамуының үш сатысын туралы теорияға сәйкес қоғамдар даму дәрежесіне қарай үш түрлі типке жіктеледі. Бірінші, индустриалдық сатыға дейінгі қоғамдар. Оларды аграрлы немесе дәстүрлі қоғамдар деп атайды. Екінші, индустриалдық қоғам. Үшінші, постиндустриалдық қоғам. Постиндустриалдық қоғамның қалыптасу 20-шы ғасырдың соңғы ширегінде басталды. Бұны американдық ғалым Польшадан шыққан Збигнев Бжжинский технотрондық қоғам, Элвин Тофлет үшінші толқын Масуда ақпараттық қоғам деп атайды. Мұндай қоғам экономикасының негізгі саласы халыққа қызмет көрсету. Бүгін әлем елдерінің тек аз бөлігінде мұндай қоғамға қол жеткізеді. Қоғамның құрамдас бөліктеріне индивидтер, әлеуметтік институттар мен ұйымдар, топтар мен қауымдар, байланыстар мен әрекеттер, нормалар мен құндылықтар, өзара қарым-қатынастар тағы басқа жатады. Ал әлеуметтік жүйе деп негізгі элементтері адамдар арасында өзара байланыстар мен қарым-қатынастардан, өзара ықпалдасудан тұратын күрделі тұтастықты айтамыз. Әлеуметтік жүйе адамдар қауымының әлеуметтік топтар, әлеуметтік ұйымдар тағы басқа тұрады. Ал адамдар қауымы қоғамда алатын орнына әлеуметтік позициясын атқаратын нақтылы әлеуметтік қызметіне әлеуметтік жүйеде қабылданған әлеуметтік нормалар мен құндылықтар тағы басқа орай іс тәртіп қалыптасқан адамдардан тұрады. Әлеуметтік байланыстар 5 түрлі сипатта болуы мүмкін. Бұны аталып көрсетіп кеткен. Біріншіден, әрқайсысы өзіндік қасиеттермен ерекшелінетін адамдардың өзара ықпалдастығы. Екіншіден, әлеуметтік қарым-қатынастардың қалыптасуы, әлеуметтік топтардың құрылуын туғызатын әлеуметтік ықпалдастық. Үшіншіден, негізінен қала, ауыл, ұжым тағы басқа арасында болатын топтық ықпалдастық. Төртіншіден, қоғамдағы әлеуметтік орнына орай жасайтын іс-әрекеттері атқаратын рөлі, әлеуметтік жүйеде көрініс табатын әлеуметтік иерархия. Бесіншіден, әлеуметтік жүйенің құрамдас бөліктері қызметінің сипаты мен мазмұнын айқындайтын нормалар мен құндылықтардың жиынтығы түрінде болады. Қоғамда типологиясы мен әлеуметтік құрылымы қоғамда және қоғамдық құрылымды функционализм тұрғысынан қарастырудың ең алғашқы болып 19-шы ғасырда Герберт Спенсер бастады. Спенсер бұл функционализмнің негізін салды. Ол қоғамды тірі организммен салыстырып, біздің организмдегі әрбір орган үшін өзіндік өмір, өзіндік ерекше қызмет атқарады, бірақ бір органдардың бір-бірімен байланысы болғандықтан өздері тәуелді жүйені құрайды.
Егер организмдегі бір жүрек немесе тағы басқа бір организмдегі бір орган жұмыс жасамай қалса, басқасы да жұмыс істеуін қояды. Герберт Спенсердің теориясын Эмиль Дюркейм жалғастырып жетілдірді. Қоғамдағы нормадан ауытқулар мәселесіне баса көңіл қояды. Мұндай ауытқулар позитивті рөл атқарады, себебі олар негативті қылмысты әрекеттерге тыйым салынатын жаңа заңдар мен тәртіптерін жасауға мәжбүрлеп отырады дейді. Жалпы сонымен қоғам тұтастығы осы жоғарыда айтылған әлеуметтік мәні бар байланыстар, қарым қатынастар және адамдардың өзара әсерлесуі қамтамасыз етеді. Бұлар жеке тұлғалардан жоғары тұрады, өйткені қоғамның әрбір адамға қарағанда бастапқылық сипаты бар дейді. Әлеуметтануда қоғамға жүйе тұрғысынан қарау детерминистік көзқараспен толықтырылады. Бұл теория марксизмде айқын көрініс тапқан. Маркстік ілім бойынша қоғамның өзі экономикалық, саяси, әлеуметтік және идеологиялық деген жүйелерге жіктеледі. Олардың ара қатынасы себеп салдарлық байланысқа негізделген. Яғни әр жүйе өз алдына жеке дара емес, керісінше басқалармен өзара тығыз байланыста болады. Қоғамның әлеуметтік құрылымы, қоғам дегеніміз әлеуметтік құбылыстардың бір тұтас жиынтығы. Ал әлеуметтік құбылыстар деп адамдардың мінез құлқы мен іс әрекетінің табиғат пен қоғамда тудыратын өзгеріс қозғалыстарды айтамыз. Әлеуметтік құрылым дегеніміз қоғамның ішкі құрамы, оның элементтерінің жиынтығы мен олардың арасындағы санаулы байланыстар. Қоғамның әлеуметтік құрылымы жайлы ұғым қазіргі заманға батыс социологиясында түрліше түсіндірілгенімен, бірақ олардың бәріне орта жалпы белгісі бар. Бұл батыстық социологиялық теориялардың әрқайсысы өзіндігінше қоғамдық құбылыстарды екі салаға, экономикалық құбылыстар саласына және экономикалық емес құбылыстар саласына бөліну тиіс деп санайды. Жалпы бұл базис қондырма деген екі түсінік бар. Әлеуметтік саяси қондырма және қоғамдық сананы формаларына бөлуге болады. Әлеуметтік саяси қондырмаға қоғамдық өмірдің түрлі формалары, ру, тайпа, ұлт, мемлекет, тағы басқа және қоғамдық ережелер мен нормалар жатады. Қоғамдық сана қоғамдық болмыстың бейнесі ретінде бірнеше формада көрінеді. Саяси, құқықтық, философиялық, діни, моральдық, эстетикалық және тағы басқа ғылыми саналар формасында бейнеленеді. Сондықтан кейбір адамдардың өмірі біртұтас қоғам көлемінде ғана емес, сондай ақ айтарлықтай кіші әлеуметтік топтардың ішіндегі қоғамдық қатынастарда жүріп жатады. Әлеуметтік топ дегеніміз адамдардың белгілі бір қажетін қанағаттандыру мақсатында өзара қарым қатынас орнату тұрып, түрлі іс әрекеттер жүзеге асыратын көптеген адамдардың үлкенді кішілі жиынтығы. Мұндай топ айтарлықтай тұрақты. Бүгінгі ғылымда әлеуметтік топтар ірі, орташа және кіші деп үшке бөлінеді. Ірі глобалдық әлеуметтік топтарға жататындар тұтас қоғам, ел көлемінде адамдар жиынтығы. Оған алғашқы адамдар тобыры, ру, тайпа, халық, ұлт сияқты этнографиялық топтар, таптар, әлеуметтік экономикалық формациялар, кәсіптік топтар, жасына қарай топтасу тағы басқа бар. Орташа топқа бір кәсіпорында және бір территорияда жұмыс істейтін адамдардың өндірістік жиынын бір селоның, бір ауданның, қаланың тұрғындарын жатқызады. Қоғамның пайда болу жайлы қалыптасқан теориялар ғылыми және ғылыми емес, соған сәйкес инструменталист қағида, концепция, жыныстық, гендерлік, кратикалық деп қарастырады. Әлеуметтік құрылымның басты элементтері бірінші өзара тығыз байланыста қарым қатынаста болатын индивидтер немесе адамдар, екінші қоғам мүшелерінің бірігуі топтасу негізінде пайда болып дамып отыратын әлеуметтік қауымдастықтар. Үш, қоғамда қалыптасқан белгілі бір функциялар атқаратын әлеуметтік институттар. Әлеуметтік өзгерістер қоғам барлық уақыттарда елеулі өзгеріске ұшырап, белгілі бір бағытта дамып отырады. Ұдайы ішкі және сыртқы күштердің әсерінен болатын әлеуметтік организм. Әлеуметтік өзгерістер дегеніміз қоғамның белгілі бір күйден екінші күйге ауысуын жатады.
Бастапқыда алғаш болып көрінген құрамдас бөліктер мен өлшемдер әлеуметтік жүйе моделі түрлері өзгеріске ұшырауда. Бұл өзгерістер төмендегідей болып келуі мүмкін: құрамдық, құрылымдық, қызметтік, шекаралық, әлеуметтік, қоршаған орталық. Енді әлеуметтік теңсіздікке келейік. Бұл әлеуметтік теңсіздік адамдардың арасындағы теңсіздік болады. Соған байланысты олардың әлеуметтік жүйедегі алатын орындары да әртүрлі болады. Жекелеген индивидтер мен топтар арасында әлеуметтік жіктелу бар. Олар бірқатар өлшемдер арқылы жіктеледі. Мысалы, табыстардың көлемі, білімдерінің деңгейі, мамандықтағы мәртебесі, билікке қатынасы және тағы басқа. Қоғам мүшелерінің арасында әлеуметтік теңсіздіктің табиғатын, себептерін, оның заңды құбылыс ретіндегі мәнін түсінуде әлеуметтік стратификация теориясының маңызы зор. Страта деген сөз бұл геологияда жердің қабаттарын анықтауда қолданылады. Яғни біз қоғамға байланысты жік деп айтамыз. Адамзат тарихының қоғамның әр түрлі дамуының сатысына тән түрлі страталардың бұрғанын білеміз. Қоғамда адамдардың страталарға бөлінуінің тарихи үш түрі болады: касталар, сословилер, топтар. Осы жіктеудің үш түріне байланысты стратификациялық жүйе ашық және жабық түрге бөлінеді. Қоғам мүшелерінің статустарының, әлеуметтік жағдайларының өзгеруіне мүмкіндік бар әлеуметтік құрылым ашық стратификациялық жүйе деп аталады. Жабық жүйеге үндістан қоғамында орын алған касталық жүйені жатқызамыз. Кастаны біз латын сөзіне алғанда таза дейді. Төрт кастаның бар екенімізді білеміз: брахмандар, кшатрилер, вайштер және шудралар, және хариджандар кастадан тыс деп есептелінеді. Сословиялық жүйелер феодалдық қоғамда орын алған стратификациялық жіктеу типі болып табылады. Мұндай қоғамда адамдар жоғары және төменгі сословиелерге бөлінген. Сословиялық статустар атадан балаға мұра ретінде беріліп отырады. Жоғары сословиеге дворяндар, дінилері, ал төменгі сословиеге қолөнершілер, шаруалар, купецтер жатқызады. Бұл жүйеде бір сословиеден екінші сословиеге өтуге біршама мүмкіндіктер болады. Мысалға, кейбір жағдайларда патшалар, императорлар белгілі бір қарапайым адамдардың ерлігі үшін, белгілі бір қоғамға қосқан үлесі үшін дворян деген атақтар, тағы басқа атақтар беріп жататындығын біз білеміз. Тап деген ұғым ғылыми айналымға жаңа заманда енеді. 18 және 19 ғасырларда батыс Еуропада ойшылдардың еңбектерінде бұл ұғымның мәнінің негізделіп, қоғамда таптардың бар екендігін мойындау болды. Бастапқы кезде таптар деген ұғымның саяси мазмұны басым болды. Тек кейінірек Карл Маркс пен Макс Вебердің еңбектерінде қоғамдағы таптық жіктелудің, яғни экономикалық себептері, яғни астарларына терең көңіл қояды. Маркс таптар туралы әлемді одан әрі дамытады. Өзінің таптық күрес туралы теориясын жасайды, стратификация теориясына өзінің үлесін қосады және бұның шығуына тапқа бөлінуге меншіктік қарым қатынас пен табыс еңбек бөлінісі деп қарастырып кетеді. Оны Карл Маркстың идеясын әрі қарай жалғастырған әрине Владимир Ильич Ленин болды. Ол жұмысшы табын жоғары бағалады. Сонымен маркстік ілімнің тапты құрайтын басты белгілері келесідей: бірінші, адамдар тобының өндіріс жүйесінде алатын орны; екінші, олардың өндіріс құралдарына қатынасы; үшінші, еңбекті ұйымдастырдық адамдардың арасында қарым қатынастар; төртінші, қоғамдық байлықты алатын үлестің көлемі мен оны алудың әдісі; бес, қоғамдық өндірісте бір топтың басқа адамдардың еңбегін қанау жатады. Макс Вебер қоғамда тапқа бөлінуге әсер ететін факторларды ескере отырып төрт түрлі талапты атап көрсетеді. Олар: бірінші, капитал иелерінің табы; екінші, интеллектуалды менеджерлерден басқарушылардан тұратын таптар; үшінші, дәстүрлі ұсақ буржуазия; төртінші, жұмысшы табы дейді. Сонымен Макс Вебер ұсынған әлеуметтік стратификация теориясында қоғамды стратаға бөлудің біршама кең өлшемдері берілген. Оны ары қарай қоғамды біртекті емес, оның әртүрлі әлеуметтік топтарға объективті бөліну туралы шыққан тегі ресейлік, американ әлеуметтанушысы Питерим Сорокиннің әлеуметтік стратификация және әлеуметтік жылжу теориясы туралы еңбектерінде көрініс тапқан.
әлеуметтік стратификация екі қозғалыс арқылы жүреді дейді. Көлденең жылжу адамның тұтас алғанда әлеуметтік стратификациясының сол деңгейінде бола тұра бір әлеуметтік топтан екіншісіне өтуін білдіреді. Мысалға сіз Жұбанов атындағы өңірлік университетінің студентісіз, дәл осы сияқты басқа вузға мемлекеттік, яғни вузға өтетін болсаңыз, дәл сіздің мамандығыңыз, сіздің курсыңыз, онда бұл көлденең жылжу болады. Тік жылжу адамдардың бір әлеуметтік топтан екіншісіне иерархиялық тәртіппен, мысалы қоғамның төменгі тобынан аса жоғары немесе керісінше жоғары топтан төменге өтуін айтамыз. Әлеуметтік стратификация көздері мен факторлары, әлеуметтік статус деген бар, белгілі бір құқықтар мен міндеттерге байланысты адамдар немесе топтың қоғамда қалатын орны, жағдайы, шен, атақ, марапат, табыс көлемі, артықшылықтар, бедел, дәреже тағы басқа сай болуы мүмкін. Страта бұл стратификацияның төрт шкаласы бойынша бір-біріне ұқсас объективті көрсеткіштері бар адамдардың әлеуметтік қабаты, жігі, стратификация ұғымы әлеуметтануға геологиядан ауысқан дедік. Геологияда страта түсінігі қарастырды дедік. Бұл жерде бізден стратификация ұғымына көзқарас Питерим Сорокиннің, Макс Вебердің, Талкот Парсонсның көзқарастарын қарастырып кетеміз төмен. Барбер әлеуметтік стратификацияның алты өлшемін қарастырған: билік, күш қуат, білім алу, беру, кәсіп рөлі, этникалық топ, кіріс немесе байлық, діни салттық, тазалық деп. Қазіргі қоғамның универсалды стратификациясы бұл жоғарғы, бұл пирамидадан көреміз біздер. Әлеуметтік мобильділік қоғамдағы жеке леген индивидтер мен адамдар тобының бір әлеуметтік жағдайдан екінші бір әлеуметтік жағдайға орын ауыстыруын айтамыз. Бұл жерде айтып кеттік, вертикалды мобильділік және горизонталды мобильділік деп айтылады. Тақырып бойынша бақылау сұрақтары берілген. Төмендегі 7 сұрақты қарастырамыз. Пайдаланған әдебиеттер тізімі тұр мына жерде. Бекенов, Кенес Үмбетжанович, қазақша, орысша әдебиеттер сіздерге берген әдебиеттердің ішінде де бар. Бекеновтер. Назарларыңызға рахмет. Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды.